Сүтке тойып алған сәбидің көз жасы бір тыйылмады. Сілі сапа күйде көзі ілініп кетті. Сүт болғанда қандай бой тиған, емшектен саусақ тисе, сорғалап шыққан жана сауған сүт. Алыстан арбаламайды. Екі атасан екінші қабаттан төмен түссен тек кілт-кілт етіп қолға ұстаған тостағанды төгіп алмастан болғаны. Көгілдір отқа бір қойып алып суытам дегенше көп болса 5-ақ минут өтеді. 4 емшекті тартып сауып, кішкентай бөтелкеге құйып, резеңке еміздікті бүлк-бүлк сорған сәби бар дүниені ұмытып топ-томпақ шиша бөтелкені қос алақанымен тас қып ұстап алды. Өмірге келген сәбидің бар қызығы осы бөтелке. Енді рахатқа бөгіп ұйықтай ма десен, шар етіп шошып оянды. Көммегенсін дәлізге алып шығып еді. Онан бетер шырылдап, денесін бірге шағып алғандай шоршып кетті. Не істерін білмей, екінші қабаттағы сауын сиыр тұрған бөлменің тұсына апарып еді. Онан бетер шырылдап, аяқ-қолы ербендеп, қызыл есік жаққа қарап, сәби тесік шалт мойын бұрғысып, жіңішке дауысы жер жарды. Оған әукесі салбыраған сауын сиырдың мөңіреуі қосылды. Анасы не істерін білмей, құндағын құшақтаған күйі тез төмен түсті. Осы жаққа кіргісі келмейді. Бала әбішісін қуырып жібергенсін амалы таусылып, баспалдақпен жоғары көтеріліп еді. Сол сәт таңғы сүтін кішкентай адамға сарқып берген түпкіргі бөлмедегі ала сиыр мө деп тағы бір мөңірегенде сәби түгілі 40-қа таяп қалған әйелдің зәресі ұшып, баспалдақпен төмен қарай ытқып кетті. Кірпігі сәл айқасса бастаған сәби селк етіп, тағы да шырағала басты. Қорқып кеткен шешесі жүрек дүрсілін баса алмай сәбимен қоса егілді. Осыны неменеге әкелді екен? Әкесінің тірлігі ғой. Балам жана сауған сүт ішсін деген орталық комбинат ауыл шаруашылығы бөлімі меңгерушінің сөзі төмендегілерге ақ қағазға басылған мөрдей болды. Алыс ауданнан қалаға алып келген сүт түсін өзгетіп, дәмін де мәнін де жоғалтады екен. Емшіктен шыққан жана сүт сәбиді кесілдің қай түрінен болмасын сақтап, ауыра қалса құлан таза айықтырады. Ауыл шаруашылығы министрлігінің орынбасары осыны меңзеп еді. Ертеңіне ақ сізде Құттыбек Ақжолович жоғарыда бос тұрған бір бөлме бар емес пе? Соған сиыр кіргізіп берейінік. Жем шөбін салып тұратын адам бөлеміз, деді жағымпаз пейілін жасыра алмай. Әйелімнен ақылдасайын деп сөзді шорт үзіп, телефон құлағын тастай салды. Әйеліне айтқанда ол күліп жіберді. Сонда этажда үйде сиыр ұстаймыз ба? Деп сүт шықпаған мысықтың басындай анарын сыртынан бір сипап қойды. Алик үшін бәрін істейміз, деді күйеуі өз тірлігіне өзі риза болып. Исі жаман шығар. Исі жағынан қам жеме, тек аузына абай бол, ешкім естімесін. Ертеңде Алматының қою қоңыр түнінде қорабы жабық нән мәшине есік алдына кеп тоқтады. Терісі алақұла әулиета тұқымдас, әукесі салбыраған нән сиырды тақтай басқыш қойып жерге түсірді. Біреу бас жібінен тартып, біреу қос қолдап жамбасынан итерді. Сиыр тартқыштап, басын алып қашып, кегежектеп тұрып қап еді. Қазір бұны кіргіземіз деп мүйізге байлаған бұжыр арқанды дәу қара жігіт бос жібере салды. Сөйтіп өзінен айнымай қалған ала бұзауды қораптан түсіріп, алға сап мойындағы жіңішке жіптен сүйрелей тартқанда ала сиыр орнан ертіп жүре берді. Бұзау 5 тепкішікті сыйдан сирағымен ойнақтай басып жоғары шыққанда ала сиыр көзін төмен салып, әр тепкішке табанын әрен тегізіп, 5-ші тепкішті басқанда алдында тұрған бұзауын бір искіп, денесін жиып алды. Дәу қара қызыл есікті ашты. Қызыл еденге жана оған жонышқа төселген алдыңғы астау ақырға көк майса мен сүр иісі аңқыған мая пішен салыныпты. Таптар бөлме сиырдың көзіне бөлек әлем боп көрінді.
Ақтала алқабы жақта тарпан басып жүрген төрт аяқты кен дүниеден түнек тар дүниеге қалай кіргенін жануарға тән түйсікпен ажырата алмай мөлиіп тұр.